Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Күн жақсы болсын, бәйлі жолдастар. Заман сөйле 13 сағат 10 дақиқа. Баслаймыз теректің қабығы суда батпас деп аталған біздің радио беруіміздің. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов республиканың яшаушыларына өзінің яңы еллық шақыруында 2023 елді промышленісті өрлендіру елі деп білдірілген социалдық маленің инфратүзілісті объектілерінің құрыслары ақында мұтпай келек елға өзімнің өкіметлік вылас органларын алдында салатаған бас есабымыз йоғары квалификациялық іс орындыларды түзу экономикаларының регионлық секторын өрлендіру кішкей орта епшілікті демеуле болады. Сонымен байланыста 2023 елдің промышленісіні өрлендіру елі деп білдіремен, деп белгілеген өзінің шақыруында Рашид Темірезов. Адыхабль муниципал районының Ерсакон ауылында врачлық амбулаториясы торжествелі әлде ашылды. 200 квадратлы метр майданды болған яңы мекан бір сменада яшаушылардың 75 йоқлауына қараланған. Денсаулықты сақлау объекті әлгі заманға ала садақпан қанағатланған. Қараша Шеркеш Республикасын денсаулықты сақлау министерствасында белгілі үнші социалық мәнелі объекті транспортпен етуге амал оңайлы түзілген сол зат баслапқы медико-санитарлық ярдам етудің сапатлығы ман яшаушылардың разылықлы білдірулеріне себеп дейдірік. Ах, Ноғайым, кешір мені, елай қалсам бірерде. Не етейім, сенсің менім, жүрегімнің төрінде. Ну гайдын ери көп едің,
мастай ішінде дауа мол еді бұзғанды ейнап болмастай ноғайдың көні бар еді басқады қолу еткендей ноғайдың көні бар енді құлары Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов Россия Федерациясының яңы субъектілерінің жұртларында әскершілік борышларын толтыратаған республикамыздан әскерлердің әйелдеріне ярдам ету сұрауы бойынша жиылыс қозғады. Жиылыстың қатысушылары Қарашай Шеркеш Республикасынан әскершілердің керексінулеріне қосымша ярдамды кепілестіру, әскершілік есеклердің командованиесіне гуманитарлық жүктерді жеткізу бойынша МЧС арасында түзілген оперативлі байланыс ақында білдірді. Оннан басқа елісті көзге шақыру кампаниясының тамамылары бойынша білдіру етілді. Сұм сұңқар құс Мезат көрдің ұшқанда Айдай ару сұлу қыз Шықпады ма алдыңа Шықпады ма алдыңа Thank you.
қар қосым сұн қар қыз қыз қолына қонта бар ерларыңды сен ерла Ермашинши йылда Караша Черкеш Республикасында промышленности өрндіру йылы деп білдірілген. Промышленности өрндіру йылы ол республикада толылай өрлендіруге шақыру. Тап ені сонандай тоспарлауман біз 2022 йылда құлықларға кірісеміз. Озған йылда біздім қыралымызға санскайлардың басымы кезуілі кере вылас органларына импортлы авыстыру производствасы демеулеу әм экономикалық секторды өрлендіру бойынша озғараттаған құлықларын икон мәнелігі көрсетілген. Сонымен байланыста 2023 йылда республикада промышленностін өрлендіру йыл деп білдірмеге тоқтас алынған. Yıldızlar kop, tek bir evi avuç.
Достар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.